بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم ثم عما بعد السلام عليكم құрметті қадірлі жамаат Аллаху субхану ва тағала сіздер мен біздің бәріміздің тұтқан оразаларымызды қабыл қылсын міне уақыт деген зымырап ораза да өтіп бара жатыр құрметті жамаат өйткені уақыт бұл пенденің еркіндегі нәрсе емес уақыт орын бұның бәрі Алланың еркіндегі нәрсе сондай уақыттарды жаратқан Рабымыз уақытқа тәуелді болмаған сіздер мен біздерге осындай керемет уақыттарды берді Алланың парыз қылған оразасын тұтуды Аллах тағала сіздер мен бізге нәсіп етті бұл Рамазанның парыздығын Рабымыздың өзі пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам хадисі шәрифінде баян қылған Аллаху субхану ва тағала Құран-ы Кәрімде Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус-сиаму кама кутиба алаллазина мин қабликум лааллакум таттақун деді. Ей иман келтіргендер, сендерге ораза парыз қылынды, сендерден алдыңғыларға парыз қылынғандай ораза тұту менен тақуалыққа жетерсіңдер деді. Бұл ықлас айы. Міне пенденің амалын бәрі көрінеді, тек қана оның оразасы көрінбейді. Сондықтан Рабымыз иман мен тақуалықтың ортасында сиямды айтты. Я айюхаллазина аману деді иман келтірген. Адамның иманы көрінбейді, сол сияқты тақуалығы көрінбейді, сол сияқты адамның оразасы да құрметті жамаат көрінбейді. Рамазанды кәлимасын хамсатыл хуруф дейді, бес әріпті дейді. Ра, радан мақсат бұл Алланың рахматы, мим мағфират дейді. Даман біздің жәннатқа кіруімізге кепіл бола тұрған нәрсе. Алиф амана дейді, тозақтан құтқаратын. Нун бұл нұр дейді, Аллах таладан келген бұл нұр. Рамазанда бес нәрсе болады құрметті жамаат. Біріншісі сиям ораза, екіншісі қиям, ол кешке таравих намазын оқып жатсыздар. Үшіншісі интисар, жеңіс. Исламдағы үлкен жеңістің барлығы неде болды? Рамазан айында болды. Үлкен Бадр ғазваты, пайғамбарым Мұхаммед алейхиссаламның 300-дей сахабамен барып, мың мүшрикпен күрескен уақыт ол Рамазан айы еді. Аллаху субхану ва тағала Рамазанда көп жеңіс берді. Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам қасиетті Байтулла, Каабаны Макка мүшриктерінен сол Рамазан айында азат қылды. Бұл интисар жеңістің барлығы неде болды? Рамазанда болды. Төртінші Рамазанда бола тұрған нәрсе бұл Лейлатул Қадр. Бір түн болуыменен мың айдан артық болған. Міне иншалла бәріміздің күтіп жатқан түніміз осы Лейлатул Қадр. Бесіншісі болса құрметті жамаат ол Құран. Бұл Рамазан айы Құран айы. Рамазан айын Рабымыз бұйырған кезде бұнда бес жеңілдік болды. Рамазандағы бес жеңілдік. Біріншісі хитап. Аллах тала жүктегенде бәріне жүктеген жоқ, оны иман келтірген пенделеріне жүктеді. Біріншісі. Аллаху субхану ва тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Я айюхаллазина аману", ей иман келтірген пенделерім деді. Біледі әлемде қанша миллиард адам бар екенін. Ол адамдардың ішінде тек қана Аллаға иман келтіріп, ахиреттен қорыққандар Рамазанды тұтатынын білгендіктен Рабымыз бірінші оны не деді? Я айюхаллазина аману деді. Ей иман келтірген пенделер. Я айюханнас деген жоқ. Ей адамдар деген жоқ. Я айюхаллазина аману деді.
Екіншісі, бұл ұқсастық жеңілдігі. Рамазанды Аллах Тала бір ғана бізге жүктеген жоқ. Не деді Аллах Тала Құран Кәрімде? Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сиаму кама кутиба алаллазина мин қабликум. Ей иман келтірген пенделерім, сендерге ораза парыз болынды. Сендерден алдыңғы үмметке. Сендерден алдыңғы. Муса алейхиссаламның үмметі де ораза тұтты. Бір ғана біз емес. Иса алейхиссаламның үмметі де ораза тұтты. Енді үмметтердің абзалы болған пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның үмметі әлбетте оразаны тұтады. Өйткені Аллаху субхану ва тағала басқа пайғамбарлардың үмметін мақтаған жоқ. Құран-ы Кәрімде тек үмметін Мұхаммадты мақтады. Кунтум хайра үмметин ухрижат линнас таамуруна бил маруф ва танхауна нил мункар ва туъминуна биллах. Адамдар үшін шығарылған үмметтің жақсысы болдыңдар. Жақсылықтарың қай жерде? Адамдарды жақсылыққа шарлайсыңдар, жамандықтан қайтарасыңдар, Аллаға иман келтіресіңдер деді. Үшіншісі, мақсатқа жетудің жеңілдігі. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сиаму кама кутиба алаллазина мин қабликум лааллакум таттакун. Оразадан мақсат бұл негізгі жете тұрған жер бұл не тақуалық. Тақуалыққа жету үшін Аллах Тағала бізге осындай жеңіл нәрсені жүктеді. Ауыр нәрсе емес. Рабымыз бәрін білуші. لا يكلف الله نفسا الا وسعها Аллах Тала адам баласына тек қана шамасы келген нәрсені жүктейді. Сондықтан Рабымыз тақуалыққа жету үшін осы оразаны парыз қылды. Тақуалық деген не? Иман көзге көрінбегенде тақуалық көзге көрінбейді, ол жүректе бола тұрған нәрсе. Пайғамбарым Мұхаммед алейхиссалам хадисі шарифінде айтты: "Ат-тақва ха-уна" деді. Тақуалық бұл жерде деп өзінің қасиетті көкірегін көрсетті. Ат-тақва хауфу миналь жалил, амалу битанзил, истидаду ямрахил, вал қанаату бил қалил. Тақуалық деген бірінші жалил, Алладан қорқу, екіншісі түсірілген Құран мен хадиске амал қылу, үшіншісі қолдағы бар нәрсеге қанағат қылу, төртіншісі сол ақыретке дайындалу. Осы төрт сифат болса, онда не болады екен, құрметті жамаат? Ол сол адамда тақуалық болады екен. Бұл тақуалық деген бұл ар киімі, иманды сақтай тұрған киім. Құрметті жамаат, бұл тақуалық киімі. Имам Ғазали рахматуллаһи айтады, иман деген жалаңаш нәрсе дейді, тақуалық оның киімі дейді, ілім оның зейнеті дейді, жақсы амал оның жемісі дейді. Адамның жүрегінде тақуалық болмаса, біздің жүрегіміздегі ең қымбат болған нәрсені, иманымызды бұл иблис алып қоюы мүмкін. Сонда иманымызды сақтап тұра тұрған нәрсе бұл не? Тақуалық. Бесіншісі, төртіншісіне келетін болсақ, бұл Рамазанда бұл жеңілдік. Аллаху субхана ва тағала Рамазанды не деді? Оны Аллах Рабымыз айтты, бірнеше күн деді. Рамазанды бірнеше күн деді. Бір жыл емес, бірнеше күн. Міне басталды да міне аяқталып баратыр. Алғашқы 10 күн рахмат күні болған, ортадағы 10 күн мағфират күні болған, ақырғы міне итқимина нар, тозақтан құтыла тұрған күн, осы күндер де міне құрметті жамаат аяқталып бара жатыр. Алғашқы 10 күнде Рабымыздың рахматына бөлендік па? Ортадағы 10 күнде біз тауба қылдық па? Міне ақырғы 10 күнді біз дұрыс пайдалануымыз керек. Иддатул айям, бірнеше күн деді. Бесіншісі, Рамазанды жүктеген Рабымыз ол мейірімділігін көреміз. Аллах Тағала не деді? Айяма маъдудат, Рамазан деген бірнеше күн. Фаман кана минкум маридан ау ала сафарин фа иддату мин айямин ухар. Енді кім Рамазанда ауру, сырқау болса, немесе сафарда болса,
ол оны басқа күндері өтесін деді. وَعَلَلَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةُ طَعَامُ مِسْكِينَ. Енді Рамазанды тұту оған өте ауыр болса, оның әр бір күніне не деді? Фидия берсін деді. Мискинді тойдыратуған. Рамазан кегенде адамдар үшеу болды. Біреуі сапарда болды, Аллах тала оған ұрсат берді. Кейін күндерді өтеп беруді. Екінші ауру болды. Оған да Аллах тала ұрсат берді. Аузын ашып, дені саулығы жақсы болғанда өтеп беруін. Үшінші адам жазылмайтын дертке душар болған, немесе кәрі жасқа жеткен адамға Аллах тала өзіне мейірімменен ол адам Рамазанның әрбір күніне фидиясын берсін деді. Ал төртінші адам, ол дені сау, ол сапарда емес, үйінде болған адамға فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ деді. Ол не деді? Ол оразасын ұстасын деді. Рамазан айында ауру болған адам қалай Рамазанын өтейді деді. Пайғамбарың Мұхаммад алейхиссаламға бір сахаба кеп сұрады. «Я Расулулла» деді, «Рамазандағы өткен күндерімді үздіксіз өтейін ба, бөліп-бөліп өтесен бола ма?» деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не деді? «Бөліп-бөліп өтесен болады» деді. Бұл қалай деген еді? «Я Расулулла» деген еді. Пайғамбарымыз айтты, «Әгер сенде біреудің қарызы болса, сол қарызыңды бөліп-бөліп төлесең, ол адам разы бола ма?» деген еді. «Әлбетте» деді. Енді адамға қарағанда Рәбіміз мейірімді болған, сол қарызды өте бөліп-бөліп өтесең ол не деді? Болады деді. Міне Рәбіміздің бұл мағфираты менен рахматы. Енді құрметті жамаат, Лейлатул Қадр келе жатыр. Аллаһу субхана ва тааля Құран-ы Кәрімде инна анзалнаху фи лейлатул қадр. Біз бұл Құранды Лейлатул Қадрда түсірдік дейді. Ғалымдардың тәпсірінде айтады, бұл Қадыр сурасында айтса, Духан сурасында Хамим уль китабул мубин инна анзалнаху фи лейлати мубарака. Хамимнің мағынасын бір ғана Алла біледі. Бұл ашық кітапты біз қасиетті түнде түсірдік деді. Бұл қасиетті түннен басқа мұрат бұл Лейлатул Қадр. Ол Рамазандағы болған. Рабымыз не деді? Шахр Рамазан аллази унзила фихил Куран худан линнас ва байинатин минал худа вал фурқан. Рамазан айы онда не қылды деді? Құран түсті дейді. Онда адамдар үшін хидаят бар. Ғалымдардың айтуына қарағанда Рабымыз Лаухул Махфуздан Құран-ы Кәрімді жүмлетен толығыменен Лейлатул Қадрда Байтул Изза дүние аспанына түсірді дейді. Содан Жабраил алейхиссалам 23 жылда бұны пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саламға мына алып келіп тұрды. Бұл Құран, құрметті жамаат, Рамазан өтеп Лейлатул Қадр өтеді. Бірақ момын адам оразашыл болмау керек. Момын адам ол құдайшыл болу керек. Ғалымдар айтады, күн Раббаниян, уәлә тәкүн Рамаданиян дейді. Сен құдайшыл болды дейді. Құдайшыл бол дейді. Сен оразашыл болма. Рамазан өтеп, бірақ Шауалды жаратқан, басқа айларды жаратқан Рәбіміз ол бізді күзетіп тұр. Рамазанда Аллах тала қалай күзетсе, басқа айларда да Аллах тала бізді солай күзетіп тұрғанымыз ұмытпауымыз керек. Кім оразада, ораза үшін құлшылық қылса, ораза ол өтеді. Ал кім Алла үшін құлшылық қылса, ол Алла мәңгі тірі. Пайғамбарым Мұхаммад алейхиссалам бұл дүниеден өткен кезде Абу Бәкір Сыддықтың сондай ұлы сөзі бар. Пайғамбарымыз бұл дүниеден Алланың рахматына кеткенде сахабаларға бұл ауыр тиді. Омар ибн Хаттаб айтты,
Мұнафықтар айтады, пайғамбар өлді деп, пайғамбар өлген жоқ, ол Муса алейхиссалам сияқты Раббысымен сөйлесуге кетті деді. Сонда Абу Бакр Сыддық келіп, мән жайды анық көргеннен кейін, пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламды көріп, маңлайынан сүйіп, сіз тірі кезіңізде қандай көркем пәк болсаңыз, бұл дүниеден өткеннен кейін де сондай көркем пәк болдыңыз деп шығып Омарға айтты. Ей Омар, тоқта деді. Омар бірақ ашуға берілген тоқтамайды. Сонда Абу Бакр Сыддық не деді? Кім Мұхаммад үшін құлшылық қылып жүрсе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Мұхаммад алейхиссалам өлді деді. Кім Алла үшін құлшылық қылса, ол мәңгі тірі деді. Алла ол өлмейді. Хайю, әрбіріміз мына таравихта жақсы нәрсені айтып атсыздар. Субханазил мулки вал малакут, субханазил иззати вал азамати вал кудрати вал кибрияи вал джабарут, суббухун худдусун раббуна ва раббул малайкати ва рух деп. Субханазил мулки вал малакут деген бүкіл мүліктің, малакуттың егесі болған Аллаға мақтаулар болсын деп. Мүлік деген нәрсе не, құрметті жамаат? Мүлік деген нәрсе мынау көзге көріне тұрған нәрсе. Күн, ай, жер, денеміз не нәрсені көзімізден көрсе, қолымыздан ұстасақ ол мүлік. Ол мүлік кімнің қолында? Ол Аллах Тағаланың қолында. Осы әрбір тасбихты айтқан кезімізде біз сезінуіміз керек. Субханазил мүлік. Мүлік. Раббымыз Құран-ы Кәрімде айтады: Табаракаллази биядихил мүлк ва хуа ала кулли шайин кадир. Ұлы болған зат қолында бүкіл мүлік болды. Табарака, берекелді болды зат, қолында бүкіл мүлік болған, ол барлық нәрсеге қадір деді. Мүлік қолында болса, малакут та оның қолында. Малакут деген көзге көрінбеген нәрсе. Біздің жанымыз малакут. Періштелер, жындар, мынау электроток, біз көрмеген толқындар, радиация дейміз, бұл нәрсенің барлығы малакут. Ол малакут та Аллаху субхану ва тааланың қолында. Фа субханаллази биядихи малакуту кулли шайу ва илайхи туржаун. Фа субханаллази, сондай пәк болды зат, қолында бүкіл малакут болған, ол сендер оған қайтасыңдар. Яғни пенденің былайша қарасақ еш нәрсесі жоқ. Денең десең, денең де Алланың мүлкінде. Жаным десең, жаның да малакут Алланың қолында. Аспанман жерді жоқтан бар қылған, өзі ұстап тұрған, жаным тәнімізде жанымыз ұстап тұрған Аллаху субхану ва тааля. Сондықтан біз Раббымызға не қыламыз, не құлшылық қыламыз. Мына құрметті жамаат, Құран, хатымы Құран болып жатыр мешіттерде. Бұл Құран деген нәрсе Аллаху субхану ва тааля өлген жерді қалай жаңбыр суыменен тірілтсе, Аллаху субхану ва тааля Құран менен өлі жүректерді, ауру жүректерді емдейді. Раббымыз Құранда айтады: Я айюханнасу абуду раббакум аллази халакакум والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون أي адамдар, сендерді сендерден алдыңғы ата бабаларың жаратқан Раббілеріңе құлшылық қылыңдар, сонда тақуалыққа жетерсіңдер. Ол Аллах Тағала сендерге жерді бір төсеніш қылып, аспанды күмбез қылды, жерді аспанмен қаптап, аспаннан Аллах Тағала жаңбыр жаудырып, сендерге әр түрлі жемістер шығарып берді, рызықлар шығарып берді. Мына жемістерді шығарып берді. Алма бар, түрлі түсті қарбыз, қауын жеп атырық. Енді Құран-ы Кәрімді оқып біздің жүрегімізге тәсір еткенде, сондай бізге жүрегімізден де сондай жақсы жемістер шығу керек. Күмәннен сенімге өту керек, яқинға. Пайғамбар алейхиссалам келді,
не қылды? Мүшриктерді шіліктен таухид қалып келді, риядан ықылас қалып келді, күнәннан яқин қалып келді, сабырсыздықтан сабырлыққа, шүкірсіздіктен шүкірлікке, қанағатсыздықтан қанағатқа, бүкіл жақсылыққа ол нәрсе Құран-ы Кәрім, құрметті жамаат, алып келу керек. Сондықтан пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам Құран оқыған адамдарды, оқымаған адамдарды жемісіне теңейді. Өзі момын Құран оқыған адамды не дейді? Масалул муъмину аллази яқрауль Құран. Құран оқыған момынның мысалы атружа дейді. Атружа деген бір исі әдемі жеміс, алма ма апельсин ба сол сияқты. Оның дейді исі де әдемі дейді, дәмі де әдемі дейді. Құран оқымаған момынның мысалы ол тамыр дейді, құрма сияқты. Күніге жеп атсыздар ауыз ашарда, құрмаға теңеп атып пайғамбарымыздың. Оның тәмі жақсы дейді, бірақ оның исі жоқ дейді. Өйткені ол Құран оқып атқан жоқ. Құрманың дәмі тәтті. Момын да Алланың алдында сондай жоғары. Өйткені адам баласының оның бейнесінде ешқандай қадір қымбат жоқ, әгер оның жүрегінде иман болмаса. Рәббіміз не дейді? وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ. Ахиқатта адам баласын көркем бейнеде жараттық. Оның көркем бейнесі ешқандай Алланың алдында қадірі жоқ. Соңыра оның төменнің төменіне тастадық. Тек қана иман келтіріп, жақсы амал істегендер бұларға шексіз, үздіксіз әжір бар дейді. Пайғамбарымыз хадисінде айтады: "Инна Аллаха ла янзуру иля суварикум ва ла аджсамикум ва ла амвалikum, валакин янзуру иля кулубикум ва амаликум". Аллах Тағала сендердің жысымдарыңа, сүйреттеріңе, малдарыңа қарамайды. Алланың алдында оның бір тиынға да қадірі жоқ. Аллах Тағала сендердің жүректеріңе, ізгі амалдарыңа қарайды дейді. Хадистің дауамын айтсақ, Масалул мунафикул яқрауль Құран. Құран оқи тұрған мунафық дейді, райхан сияқты. Оның исі бар, бірақ дәмі әші дейді. Алла сұрасын. Төртіншісі, Құран оқымай тұрған мунафық қандай дегенде, ол дейді ханзала. Ит мұрын. Сондай бір не сияқты, оның дәмі де әші, исі де жаман. Сондықтан Аллаху субхану ва тааалаға иманымыз болған екен, құрметті жамағат, біз Құранды біз көп-көп оқуымыз керек. Рамазан айында мына Құранды хатым қылдық па, оны біз жауып қоймастан, оны басқа айларда да біз Құранды жалғастыруымыз керек. Өйткені Құран дедік, бұл құрметті жамағат тірі, бұл өліні тірілтеді. Аллаху субхану ва тааала адамның жанын ясалунака ар-рух кули рух мин амри рабби ва ма утиту минал илма илля калила минал илми илля калила. Эй Мухаммед алейхиссалам, сенен олар рух жайында сұрайды. Рух бұл Алланың ісінен, бұған сендерге аз ғана ілім берілді деді. Құранды да Аллах Тағала не деді? Рух деді. Ва казалика ухайна илайка рухан мин амрина ма кунта тадри мал китаб ва лил иман ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وانك لتهدي الى الصراط المستقيم. وصلайша біз өз әмірімізден саған кітапты вахи қылдық. وكذلك اوحينا اليك روحا من امرنا. Вослайша біз саған өз әмірімізден рухты вахи қылдық. Сен кітап иман не екенін білмейтін едің. Міне бұны саған нұр қылдық, осы мен қалаған пенделерімізді тура жолға бастайсын деді. Афаман кана майтан фахийнаху ва жаална лаху нуран йамши бихи байнана фин-нас камасалуху фи-зулумат. Бір өлі адамға Аллах Тағала хидаят беріп, ол нұрменен адамдардың арасында жүрген адаммен қараңғылыққа қармалып, қараңғылықтан шалмаған адам сияқты ма дейді. Ондай сияқты емес міне. Мына Құранды оқу керек. Құран бұл
бізге көрінеу. Аллаху субхана ва тааала Құран-ы Кәрімде Құранды не деді? Бұл көз адамның көзін ашатын. Көзімді ашты деп жатады ғой қазақта. Сол сияқты бұл Құран, бұл көз. Аллаху субхана ва тааала Құранда айтты: "Фаман кана фи хазихил аъма фа хуа фил ахирати аъма ва адаллу сабила" деді. Кім бұл дүниеде соқыр болса, ол ахиретте де соқыр деді. Және де ол ең адасқандардан деген бұл аят түсті. Осы аят түскен кезде пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның сахабасы кім Абдулла ибн Мактум келіп айтты: "Я Расулулла, мынау аят сізге түсті. Бұл дүниеде мен соқыр едім. Соқырлығыма мен шыдаймын. Ал енді ахиретте мен мәңгі соқыр болам ба? Бұл дүние уақытша деді. Ахирет ол мәңгілік деді. Я Расулулла, сонда мен ахиретте жаңағы мәңгі соқыр болам ба?" дегенде пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам: "Жоқ. Бұл қандай соқырлық? Бұл ақиқатты көрмеген соқырлық" деді. Аллаху субхана ва тааала Хаж сурасының 46-шы аятында айтады: "Афалам ясиру фил арзи фатакуну лахум кулубун яъкилуна биха ау азанун йасмауна биха фа иннаха ла таъмал абсар ва лакин таъмал кулубул лати фис судур" дейді. Олар жер жүзінде кезіп жүрмей ме? Сонда олардың түсінетін жүректері және еститін құлақтары, көретін көздері жоқ па? Олардың көздері соқыр емес, бірақ олардың жүректері соқыр деді. Алланың аятын оқып тұрып, оның құдіретін көрмеген нағыз соқыр ол не деді? Ол жүрегі соқырды, Аллах тала соқыр деп атыр. Сонда Абдулла ибн Мактумға айтты: "Аллах таланы көруменен көзің ашылса разы боласың ба?" деген еді. "Әлбетте, я Расулулла" деді. Аллах тала кімнің екі сүйіктісін алса, пенде оған разы болса, оның сыйлығы Алланы көрумен болады екен. Хабибатан дейді. Хабибатан деген нәрсе арабтардағы мынау екі көзді хабибатан дейді. Сені жақсы көрген нәрсем екі көзді. Кімнің екі көзі соқыр болса, қакәрлік пен ол сабырлық қылса, оның несі сыйлығы не болады деді? Оны Алланы көрумен болады деді. Енді Аллаху субхана ва тааланың Құрандары оқылса, бірақ ол естпесе, Аллаху субхана ва тааланың осындай аяттарын оқып оны көрмесе, ол нағыз соқырлық. Оны Рабымыз ондай адамдарды жан жануарға теңейді. Адам баласы туылады, хайуан да туылады Алланың хидаятымен. Адам емет, хайуан да емеді. Адам жүреді, хайуан да жүреді. Адам ішеді, жейді, хайуан да ішеді, жейді. Бірақ хайуанның жағдайы осыменен тоқтайды. Өйткені оны ахирет үшін жаратқан жоқ. Ал адам көргенде тек қана хайуан тамағын көреді. Өзінің жыныстық алақа жасай тұрған бір еркегі ұрғашысын көреді. Адам да сол сияқты бұл дүниеде хайуан сияқты жей тұрған тамағын тек қана әйелін көрсе, ол онда хайуаннан айырмашылығы болмайды. Бұл көзді берген Аллах тағала бізге ахиретті көру үшін, ақиқатты көру үшін берді. Бұл құлақты берген Аллах тағала бізге ахиретті естіп, Аллах тағаланың сипаттарын жатқылу үшін берді. Бұл жүректі берген Аллах тағала бізге ахиретті ойлау үшін берді. Хуаллази жаала лакум ас-самаа вал абсара вал афида қалилан ма ташкурун.
ол сендерге құлақты, көзді, жүректі берді, аз шүкір қыласыңдар дейді. Аллазина якулуна ятаматтауна кама такулул анъам ва нару масва лахум дейді. Сондай ішіп жеп ахиретті ойламағандар олар дейді хайван сияқты, оның орны жаһаннам дейді. Және де Аллаһу субхана ва тааля аятта айтады, осы аятпенен уағызымызды тоқтатамыз. Walaqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ахиқатқа жаһаннамда адамдардан, жындардан топтарды жараттық. Олардың жүректері бар, бірақ ойланбайды. Олардың көздері бар, бірақ олар көрмейді. Олардың құлақтары бар, бірақ есітпейді. Олар хайуандар сияқты дейді. Осы аят айтылған кезде бүкіл хайуандар Аллаға қарады дейді. Раббым, бізге ақыл бермедің ғой дегенде Аллаһу субхана ва тааля балхум адол деді. Ол олардан жаманырақ деді. Улайка хумул ғафилун, олар мына ғафлетте қалғандар деді. Сондықтан құрметті жамаат, альхамдулилла, ұйқыман уақыт өтіп жатыр. Пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам ақырғы 10 күннің тақ күндерінде қадір түнін күтіңдер деді. Жақсылап қадір түнін күтуіміз керек. Өйткені қадір түні бір түн болуменен 1000 айдан артық, 83 жыл. 83 жыл бүгінгі күнде ұзақ бір адамның өмір сүрген уақыты. Біз 83 жылға жеткен аталарымыз да бар шығар, жеткен де бар, жетпейтін де бар. Сондықтан бұл уақыттарды иншалла үнемді пайдаланып, Алланың рахматына кенелейік, құрметті жамаат. Сондықтан біз құдайшыл болайық, оразашыл болмайық. Осы Рамазанды жаратқан Рабымыз Шауалды да, Мухаррамды да бәрін жаратқан. Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассалам аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам. Ей жаратқан жалғыз егем, осы қасиетті айыңда, қасиетті күндеріңде өзіңе жалбарынып қолымызды жайып отыр Рабым. Тұтқан оразаларымызды қабыл қыл Рабым. Қате нұқсандар болса өзің кешір. Оқыған тарауихтерімізді қабыл қыл Рабым. Осы дұға қабыл болатын күндеріңде Рабым, иманымызды, жанымызды, табынымызды, абыройымызды, отбасымызды, елімізді, жұртымызды, шекараларымызды өзің сақта. Ауыз біршілікпен бізге ынтымақ бер Рабым. Осы итқы минан нар, тозақтан құтқарып отқан күндеріңде осында қол жайып отқан жамаатымыздың бәрінің мойнын тозақтан құтқар Рабым. Арамызда Рабым бақытсыз болмасын Рабым. Осы қол жайып отқан жамааттың отбасындағы әкелеріміздің, ағаларымыздың, әпке қарындастарымыздың, інділеріміздің бүкіл ахида ахлысында ол жамаатта жүрген ахидағы момын мұсылмандардың ер Рабым мойнын тозақтан құтқар Рабым. Ер Рабым, айт намазға күнәларымызды кешіріп, мойнымыз тозақтан құтылып, айт намазға анадан туылғандай болып баруымызға өзің нәсіп ете Рабым. Альхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам, бирахматика ва рахмин.